Енді тағы бір дарынды азамат туралы айтсақ. Астаналық жолсерік Болат Оразбек өз ісінің кәсіби маманы ғана емес, сонымен қатар қылқалам шебері. Оның ерекшелігі кәдімгі қалам саппен матаға сурет салады. Сөйтіп кез келген шүберек тамаша өнер туындысына айналып шыға келеді. Талғат Уәли жолсерік суретшінің ұзақ жолды қалай қысқартатынын көріп келді. 21-ші орын екен. Кіре беріңіз. 1-ші кубы 1-ші орын. Асылы жоғары жылды. Ерекше талант иесінің өнерін тамашалау үшін біз де жолға шықтық. Жолаушылардың билеттері мен құжаттарын тексеріп, орындарына жайғастырып болғаннан кейін Болат Оразбек сағатына 80 шақырым жылдамдықпен келе жатқан Отарова вагонының ішіндегі теңселіске қарамастан қаламын қолына алып, сурет салуға кіріседі. Өздеріңіз байқап отырғандай, Болат туындыларын ақ қағазға емес, қолданыстан шығып қалған вагон көрпе жастықтарының тысына түсіреді. Іштен шыққан туындыны сыртқа бірдеңе осындай көрініс қып салуға тура келет. Енді мен былай айтқанда суретші емеспін, архитектор да емеспін. Бірақ әйтеп бала кезімнен өзіммен қатарласып қалыптасқан әйтеп бала кезімнен салатын бір кішкене осындай өнерім бар. Бұл жолы Болат Оразбек болашақта Астанада ұлттық нақыштағы зәулім ғимараттар бой көтерсе деген арманын суретпен жеткізді. Ол таға пішіндегі алып ипподром, қазақтың ұлттық аспабы қобыз тәрізді мәдениет сарайы және асық пішіндегі бес жұлдызды қонақ үй. Талантты жолсеріктің өнерін әріптестері де ерекше бағалайды екен. Бірінші пойыз қозғалғасын есі жауып, пассажирлердің керек жарақтарын береміз бірге. Қалған жұмыстарды тындырып, бәрін бітіріп болған соң бос уақытында ол кісі сурет салуға кіріседі. Жалпы бос уақытында салады суретін. Ең қызығы Болат шүберекке салған суреттерін ұзын жолда қысқартып, әңгімелесіп бірге барған жолаушыға тегін береді екен. Бұл жолғы туындысын бізге сыйға тартты. Сіздерге құрмет деп сый ретінде табыс етемін. Ой, рахмет. Біздің түсіруші топ Болат Оразбектің үйінде де қонақта болды. Мұндағы жиналып қалған суреттер түрлі тақырыптарға арналған. Олар ине Қазақтың салт-дәстүрі, желтоқсан құрбандары, ана мен бала және тағыда басқа. Талантты жолсерік болашақта біраз туындыларымды жинақтап Астанада көрме өткізсем деген жоспармен бөлісті. Талғат Уәли, Адай Абдилдин, Марат Құрақов, 7-ші арна.